Ақтөбе өңіріндегі 176 мекеме 2019 жылдың 1 қаңтарынан бастап елбасының жалақыны көтеру туралы тапсырмасын қолдады. 32 мың ақтөбеліктің ай сайынғы кірісіне 10% қосылды. Биыл жұмысшыларға 25, әйелдерге 20%-ға шейін көтеру көзделіп жатыр. Яғни төлемақыларды тағы да премия де солардың фондын көбейтіп жатыр. Енді биыл ақшаға келсек 2 миллиардтай қосымша жалақының қоры көбейін деп тұр. Бұл да енді өткенде елбасының жолдауындағы әлеуметтік бағыттағы жұмыстар деп ойлаймыз. Былтыр тағы да 50 миллиондай ақша бөлінді кәсіподаққа. Бұл неге? Қызметкерлердің денсаулықтарын дұрыстау үшін сондай. Ал 70 мыңнан астам ақтөбеліктің ең төменгі жалақысы жоғарылады. Бұдан өзге өткен жылы желтоқсандағы мерекелерге орай 36 мыңнан астам жұмысшы жалпы сомасы 3 миллиард теңгеге сыйақы алды. Оған қосымша біз барлық кәсіпорындардың бизнес структуралардың басшыларына өтініш жасадық. Олар сол 42 мыңның төңірегіндегі жалақында көбейту жөнінен сол кәсіпорын менен бизнес құрылымдардың басшыларына рахмет. Олар біздің ұсынысымызды қабылдап, нәтижесінде 176 мекемеде 32 мың адамның жалақысы орта есеппенен 10%-ға көбейді. Өздеріңіз енді күнделікті өмірлеріңізден білесіздер, мынау мерекелерге қарсы біз сол басшыларға тағы да өтініш жасадық, қосымша сыйақы берілу жөнінен. Жалпы өткен жылы 36 мың жерлестерімізге 3,5 миллиард теңгенің қосымша сыйақысы берілді. Еске сала кетейік, облыс әкімдігі жыл сайын аймақтағы ірі кәсіпорын басшылығымен меморандумға қол қойып, жалақы, сыйақы мәселесі жөніндегі проблеманың туындамауына жол бермей келеді. Биыл айқындалған жаңа межелерге қол жеткізу көзделіп отыр. Гүлбағда Қайратқызы, Азамат Сауханов, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.